Түркістан облысының тәртіп сақшылары жеке кәсіпкердің үйіне жасалған қарақшылық шабуыл қылмысын ашты. Оқиға 21 мамыр түнде орын алған. Сайрам аудандық полиция басқармасының кезекшілік 102 номеріне жергілікті кәсіпкерден үйіме қарақшылар шабуыл жасады деген хабарлама келеді. Оқиға орын алған жерге жедел тергеу тобы жетеді. Жәбірленушілердің сөздерінше қарақшылық шабуыл жасағандардың арнайы бетпердесі болған, суық қаруды асынған. Сол уақытта үйдің ішінде күйеуі мен әйелі кәмелет жасына толмаған 3 баласы болыпты. Алайда үй иесі қарақшыларға қарсылық көрсеткен, сол себепті де ұрылар үйден ештеңе алып үлгерме, көліктеріне мініп ізін суытқан. Қылмыстық топ 5 адамнан құрылған, 5-еудің 4-еуі бұрын сотты болған. Бәрі осы оңтүстіктің тумалары, жастары 83 жылғы мен 90 жыл арасында. Полицейлер күдіктілерді бірнеше күннен кейін қолға түсірген екеуін саунада, бірі көшеде, ал қалған екі күдікті өз үйінде ұсталған. Полиция департаментінің жеке құрамын Сайрам ауданының қызметкерлерінің бірлескен топ құрылған болатын. Шұғыл іздестіру жұмыстарының нәтижесінде күдікті қылмыскерлер ұсталып, бүгінгі таңда қамауға алынып, сотқа дейінгі тергеу-тексеру жұмыстары жүргізілуде. Аталмыш айтқа байланысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 192-ші қарақшылық бабы бойынша іс қозғалған, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Күдіктілер қамауға алынды. Тергеу барысында полицейлер оқиғаның толық мән-жайын анықтай түсетін болады. Райбығы Бақытжанқызы, Әли Мәлік, Нұржан Ақжолов, Тұран Ньюс.